Елдегі әскери кафедралар, офицерлер мен запастағы сержанттарды даярлау бағдарламаларын қайта қарайды. Жаңа бағдарламаға қарулы күштердің ұсыныстары ескерілуі тиіс. Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов жауапты сала өкілдеріне осындай тапсырма берді. Қорғаныс министрлігінің мамандары білім беру ұйымдарындағы әскери дайындықты тексеріп, талдайтын болады. Сондай-ақ әскери кафедраларда қажетті мамандықтарға запастағы жауынгерлер оқытылады. Қазір елдегі жоғарғы оқу және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымдарында 41 әскери кафедра жұмыс істейді. Онда 15 мыңға жуық студент дайындықтан өтіп жатыр. Бүгінгі жиынның басты мақсаты әскери кафедрадағы қордағы әскери офицерлер мен сержанттарды дайындауды қарастыру, әскери кафедрадағы офицерлердің дайындық сапасын арттыру және де дүниежүзінде болып жатқан әртүрлі соғыс пен қақтығыстарға байланысты дайындау бағдарламаларын өзгерістер енгізу.